Балнур мен Айгерім құрбылар, қарапайым банк қызметкерлер. Мектеп кезінен бері таныс екі құрбы үлкен қалаға бірге келіп, бір оқу орнына түседі. Тағдырдың жазуымен бір топта оқитын болып, жатақхананың бір бөлмесінде тұрады. Оқу бітірген соң банкке жұмысқа тұрады. Банктерінің аты әр түрлі болғанымен, екеуінің де істейтін жұмыстары бірдей. Қаланың шет жағынан ақша жағынан қолайлы болу үшін бір бөлмелі пәтерді жалға алып тұрып жатыр. Тұрдың ба? Ұйқы басып құрбым. Аптасына бір ағырып демаламыз ғой. Ұйқымды қандырып алайын дедім. Иә, ол да дұрыс бірақ. Өзің ерте тұрып алыпсың ғой. Қайда жиналдың? Коммуналдық төлемдерді төлеп келмесем, үй иесі хабарласып, тіпті мазаны алып жүрді. Ол кісі де қызық екен. Пәтерін жалдап тұрып жатырмыз. Қаншама ақшаны төлеп тұрғанда, бір болмайтын ақшаны төлемей, кетіп қалады дей ме екен? Білмеймін ғой. Өзі бір ерекше беймаз адам. 25-ге дейін уақыт бар ғой десем, көнбей қойды. Аш құлақтан деш құлақ. Ертең келіп алып, мазамызды алып жүр. Иә. Мен де соны ойладым. А, айтпақшы, Айгерім. Кеше ауылдан анам хабарласты. Кешкі автобуспен ет салып жіберем, күтіп алыңдар дейді. О, жақсы болды ғой. Мен жоңында үйге хабарласып қойын. Құрт ірімшік жинап қойдым деп айтып отырған. Шіркінай, үйдегілерді Алматыға алып келіп, бір қыдыртсақ қой. Алматыда қаншама серуендейтін жерлер ашылған. Театр, музей, барлығы жаңартылған. Айтпа, менің де арманым сондай. Ата-аналарымыз болмаса не істер едік? Жарттамамызды алып беріп, салып жіберіп жатқан сол кісілер емес пе? Бұйыртса, келесі жылы Алматыға алып келсек, қыдыртсақ. Қартайғанда қыздарымыз демалыс сыйлады деп айтып жүрсін. Керемет емес пе? Иә, енді қалада басқаша өмір сүру мүмкін емес қой. Қолға тиген ақшамыздың бәрі осы пәтер ақы мен ансуымыздан артылмайды. Айгерімді кішкентайымнан жақсы білемін. Біз көрші тұрдық. Оқуды да бірге бітіріп, бірге бір қалаға бір мекемеге түстік. Ол өте жақсы құрбы. Кейде бір жігітке ғашық болып қалатын күндеріміз де болып тұрады. Бірақ бір-біріміздің көңілімізді қалдырмау үшін екеуміз де бас тарта саламыз. Айгерімнің тек бір ғана кемшілігі бар. Ол өте көп ұйықтайды. Кейде осы қыздың өмірі ұйқымен өтіп кете ме деп қоямын. Демалыс күндері бір жаққа шығудың орнына үйден шықпай жатып алады. Сосын бірде бір сатылымға үлгермедім, маған неге айтпадың деп жүреді. Ол сатылымдар туралы мен де білмеймін ғой. Тек серуендеп жүргенде көріп қалып, кіретінім болмаса, әйтпесе әдейілеп баратын болсам, қасымнан тастамаймын ғой оны. А, Айгерім, сен бүгін бір жаққа барасың ба? Жоқ, үйде отырам. Үйде отыра бермей, менімен бірге сыртқа шығып қайтсаңшы. Үйде жата бер, басың ісіп кетіпті ғой. Осы балнырақ мені ұйқыма тесіте жүреді. Қазанда болса не болыпты? Менің басым ғой. Сосын бір демалысымда үйде болып армансыз ұйықтамасам, кейін бір апта бойы жүре алмаймын. Балырдың өмірі рахат, құжаттармен отырады. Ал мен болсам, бір күнде 30-40 адаммен жұмыс істеймін. Ақпарат алуға келгендермен кейде сағаттап отырамын. Сол себепті бір демалысымда ешкіммен сөйлескім де, ешқайда барғым да келмейді. Сөй берсін, жарылып кетпес. Негізі, Айгерім, мен саған бір өтінішім бар еді. Қандай? Бүгін бір жоспарлаған кездесуім бар еді. Сол үшін кешкі автобусты күтіп аласың ба? Бірге бармаймыз ба? Ой, енді өтінемін. Өзің бара салшы. Енді мен кездесуім бар. Туу, жалғыз барамын ба? Өтінемін енді, Айгерім, бара салшы. Бір өтінішім ғой енді саған айтып жатқан. Жарайды. Онда сен маған себебін айтасың. Анығын айтқанда, кіммен кездесесің? Айтсам барасың ба? Енді сен бірінші айт, сосын көрейін. Айгерім қанша еріншек болғанымен өтінішімді жерге қалдырмайды. Бірақ білгісі келген сұрағы болса, оған жауабын алмай қоймайды. Алдын ала жартысын біліп отырады ғой. Сол қыз қайдан бәрін сезіп қояды екен? Менің жігітпен кездесуге бара жатқанымды да топшылап отыр. Бір жігітпен кездесуге барамын. Қандай? Мен оны танимын ба? Алдындағы Олжас па? Жоқ, ол жас екеміз жай ғана доспыз ғой. Бұл басқа жігіт. Онда кім? Айтшы тезірек. Есімі Жігер. Қайда танысыңдар? Бізге банкке консультация алуға келген, сол кезде танысып қалдық.
Бірден сен кездесуге шақырды ма? Жоқ. Енді қалай телефонды бердің? Сұрақтарым бар болса, сізге хабарласып тұрайыншы деп телефон номерім сол кезде алып қалған. Содан кейін сөйлесіп кеттік. Енді бүгін кездесуге шақырды. О, керемет жаңалық қой. Ертең жақсы жігіт болып шықса, ұстап ал. Жасыңыз болса келіп қалды. Күлетін несі бар? Шындықты айтып отырмын ғой. Жарайды. Айгерім, сенше ана кешкі автобусты ұмытып кетпеш. Заттарды күтіп алуды ұмытпа. Ұмытпаймын. Ұмытып бара жатсам, ауылдағылар 45 рет телефон соғып, мені есіме салады. Иә, жарайды. Болдыңда, мен кеттім. Қалай? Әдемі болып тұрмын ба? Иә, кереметсің. Сені көрген жігер талып қалады ғой. Жарайды, да. Мен кеттім. Айгерім, сенсің ба? Я, мен. Уф, шашып кеттім ғой. Не болды? Лифтқа кіріп кеттім ғой. Мен келе жатқанымды байқамадың ба? Жоқ, байқамадым. Ана сөмкенің ішіне не салған? Зіп-зілдей ғой. Автобекетте де маған ешкім көмектеспеді. Қыз баласына көмектесетін бір ер жігіт болмаған ба сонда? Негізі ондай жігіттер бар. Бірақ саған кезікпеген ғой. Оо, қалай-қалай сөйлеп кеткенсің? Не болып жатыр? Жігер өте керемет жігіт екен. Мен ғашық болып қалған сияқтымын. Жақсы жаңалық қой. Қайда бардыңдар? Мейрамханаға шақырды. Ас мәзірін ашып қалсам, тағамдары өте қымбат екен. Бағалары удай. Енді су ішіп отырдыңдар ма сосын? Жоқ. Енді қарапайым жігіт болып көрінгенмен, қалталы азамат сияқты. Маған айтты, қалаған тағамыңа тапсырыс бер деп. Өмір жеп көрмеген тамақтарға тапсырыс бердім де, дәмін таттым. Күшті, тойып келген шығарсың. Шынды айтайын ба, қарным аш. Тамақ ішіп келген адамның сөзі мынау болатын болса, онда мен үндемей ақ қояйын. Енді рас айтам, бағалары өте қымбат екен. Асқантай ғана салып береді екен, дәмін сезіп қана үлгердім. Тоймай қалсаң тағы да алмадың ба? Ой, енді ұят емес па? Бірінші кездесуде мынау не деген тойымсыз қыз деп ойлап қалар. Онда не істейміз? Мен тамақ пісіргім келіп тұрған жоқ. Үйде тез даярланатын кеспе ғана бар. Жарайды, онда соны жекші. Нанмен қосып жейтін тамаққа ештеңке жетпейді екен. Сен одан қайта маған кездесулерің қалай өтті, соны айтшы. Қалталы жігіт болса, немен айналысады екен? Айтуы бойынша құрылыс фирмасы бар екен. Бірақ әлі үлкен нарыққа шықпаған. Енді тапсырыстарымыз жеткілікті дейді. Бұлай жағын бағуға болады дейді. Қымбат мейрамханаларда тамақтанатын болса, біраз істерді бітіруге ақша жететін болып тұр ғой. Иә, мен де соны ойладым. Жаңа екеуміз барған мейрамханада даяшылар Жігер мырза не қалайсыз деп ас үстіне түсіп, жүгіріп құрмет көрсетіп жүр. Таң қалдым. Күшті. Маған да сондай бір жігіт кездессе ғой. Достар бар шығар. Айтып көрейін ба? Қой құрсын, мен олай танысатындай отырып қалған 30-дағы қыз емеспін ғой. Маған романтика керек. Саябақта немесе такси күтіп тұрған жерде бір әдемі жігіт келіп, қарындас, сізді апарып тастайын деп қымбат көлігіне салып алып кетсе ғой. Апамның арманы анамнау емес. Енді егер сен ондай ақбозатты ханзадаңды күтіп жүре беретін болсаң, отырып қалатыныңа 100% кепілдік берем. Әйгерім өте әдемі қыз. Қаншама жігіттердің бетін қайтарып, менсінбей тастап кетті. Бірақ өзі сәл ақымақтау, аспанда қалықтап жүреді. Сосын ғашық болатын болса, қарапайым, жұмысы жоқ біреулерді тауып алады. Сол жағын түсіне алмай ақ кеттім. Қыз бала болған соң болашақты ойлап, кішкенеде өзі іске кірісу керек қой. Болашақ күйеуің, балаларыңның әкесі, бай болғаны дұрыс деп есептеймін. Жалпы ақша бақытты болуға деген бірінші қадам емес пе? Соны түсіндіре алсам, менен бақытты жан болмас еді. Сонда да мен оны күтемін. Ол мені өзі деп келеді. Сен жігітіңді үйге қонаққа шақырғың келмей ма? Танысып білсейік. Менде құрбымның кіммен кездесіп жүргенін білгім келеді. Бірақ мына үйге шақырғанымыз ұят болмай ма, әйгерім? Онда тұрған не бар? Біз бұл пәтерді жалдап тұрамыз, ремонтына жауап бермейміз. Бастысы таза болса болды ғой. Оның үстіне
жігіттің пейлін тексеріп көрейік. Егер де алатын жігіт болса, ештеңеге де қарамайды. Тексеріп көреміз бе? Я енді былай ойың дұрыс қой, бірақ дұрыс түсінбей қалып жүрмей ма? Енді үйге шақырып алып, жеңілде қыз сияқты болып көрініп қалып жүрмей ме? Түу, қойшы, үйде құрбым болады деп айтасың. Аман ойға кетпейді деп ойлаймын. Жүр, етті тоңазытқышқа салайық, еріп жатқан шығар. Жарайды, онда қазір мен киімдерімді ауыстырып алайын, сосын барам. Жақсы. Қалай ойлайсың, оған ұнайды деп ойлайсың ба, Айгерім? Туу, балнар қобалжып кеттің ғой, қатты ұнатасың ба? Енді қанша дегенмен де шетел тағамдарын жеп үйреніп қалған жігіт емес пе? Біздің жасаған тағамымызды қалай жейді екен деп ойлап отырмын да? Туу, балнар, өмір бойы шетел тамақтарын жемеген шығар, қарапайым жігіт емес пе? Етпен сорпа ішіп өскен. Енді сонда да қобалжып тұрмын, жүрегім алып ұшып тұр. Жаным, қобалжымашы, бәрі жақсы болады. Тура бір құдай келетінде дайындалдық қой. Балнырда ана ұнамай қалып жүрсе, мына ұнамай қалып жүрсе деп есімді шығарды. Қонақ болып келген соң дастарханға қойылған тамақты жеу керек. Ал егер ұнатпай жатса, ол бізге деген сый құрметтің жоқ болғаны. Өз басым қонаққа барған кезде ұялғаннан жемейтін тамақтарымды да жеймін. Сағат неше болып қалды екен? 7 болды, қазір келеді. Иә, уақыт болып қапты. Айгерім, үстімде көйлегім қалай? Қатты дайындалып кеткен жоқпын ба? Ашық емес па? Неге екенін білмеймін, қатты қобалжып тұрмын. Қазір есіктің қоңырауы шырылдаса, есімнен танып қалатын сияқтымын. Оның үстіне мына көйлекте түк жараспай тұрған сияқты. Менің қасымда Айгерім әдемі болып тұр. Ал егер жігер Айгерімді ұнатып қалса ше, онда не істеймін? Түу, менде болмайтын ойларға салынып кеттім ғой. Құрбым маған ешқашан қарсы шыққан емес. Сондықтан алаңдамаймын. Сәл ашық енді, бірақ қыздардың бәрі қазір осылай енеді ғой. Қатты қобалжымашы, шын ұнататын жігіт халатпен тұрсаңда ұнатады сені. Иә. Айгерім, келіп қалып, бар есікті ашып келші. Түу, балнұр, өзің ашы, саған келген қонақ емес па? Мен ашқаным ұят болар. Жарайды, онда мен барып ашып келейін қазір. Келе ғой, жігер. Келші шығарық. Сәлеметсіз бе? Жігер, таныс қой. Менің құрбым, Айгерім. Тіпті туған әпкемде десем де болады. Танысқаныма қуаныштым. Менде жоғары шығыңызды сұрағым. Балнұрдың жігіті емессіз бе? Иә, екеуміз кездесіп жүрміз. Ал, шай алып отырыңдар. Айгерім, шай. Жалпы немен айналысасыз? Құрылыс саласында кішігірім фирмам бар. Соның жұмыстары мен ғой. Айтпақшы, екеулерің де қаржы саласында мамандар емессіңдер ме? Маған бір кішігірім ақыл кеңестерің керек болып тұрған еді. Қандай? Сен маған айтпадың ғой. Жан, менді кездесуде жұмыс жайлы айтқым келмейді. Онсыз да жалықтырып аламын деп қорқам. Сендер енді екеулерің бірге отырған соң, енді сұрай салайын дегем. Сұрағыңыздың бағыты қандай? Менің фирмам жауапкершілігі шектеулі серіктестік ретінде тіркелген. Бірақ салықтық пайыздың мөлшерлемесі өте жоғары. Сондықтан жеке кәсіпкер ретінде фирма ашып, сол фирмадан бүкіл қаржылық операциялар жүргізсем. Салықтың пайыз төмендейді ғой. Олай істеуге әрине болады, бірақ ол заңсыз ғой. Табыс толықтай сізде қалады. Бірақ салықты аз мөлшерде төлеп, үкіметті алдағаныңыз белгілі болатын болса, онда қиындықтар туындауы мүмкін. Мына жігер жақсы жігіт сияқты, бірақ маған қатты ұнап тұрған жоқ. Салықты төлемеу деген не әңгіме ол? Ертең белгілі болып қалатын болса, басы дауға қалып, өзі істі болады емес пе? Ақылға қонымсыз дүниелер айтып отыр. Оның үстіне қонаққа келіп алып, жұмыс туралы әңгіме айтқаны жол болсын. Бірақ енді мүмкін емес нәрсе жоқ қой жігер. Мемлекеттік бағдарламаларды сен бір қарап шығуың керек деп ойлаймын. Себебі қазіргі таңда пайыздық мөлшерлемені төмендетуге болады. Енді біздің оған қазір кішкене біліміміз жеткіліксіз болғандықтан
заң мамандармен ақылдасып, қаржы мамандармен де кеңесуге болады деп ойлаймын. Дұрыс айтасыңдар. Заңға қайшы келіп, бай кетпеспін. Иә. Жігер үйге кірген сәттен ерекше күй кешудемін. Оның үстіне өзі сондай ақылды. Бірден бизнестен де, қаржы саласынан да хабары барын көрсетті. Бірақ Айгерімнің не үшін тырысып отырғанын түсінбедім. Жауаптарын да қатты айтып отыр. Жігерді ұнатпай отырған сияқты. Шай ішіңіздер. Айтпақшы, Айгерім жеке өмірін қалай жүріп жатыр? Кешір сұрағын түсінбедім. Енді жігітім бар ма деп сұрайын деген ғой. Артық кетіп қалдым деп ойламайсың ба? Жігіті жоқ әрине, басы бос. Ренжітіп алсам кешір. Мен досым бар, екеуміз бірге бизнес та жүрміз, сонымен таныстырайын дегенмін. Жеке өмірім туралы шалатан етін адамдармен сөйлескім келмейді. Егер де жігіт керек болса, өзім тауып алармын. Рахмет. Айгерімнің қылығын құптамаймын. Сені қолдаймын, жігерді үйге шақырайық деп ұсыныс айтқан өзі. Бірақ жігерді көрісімен бірден өзі қарсы шыға бастады. Мені екі ортада ыңғайсыз жағдайға қалдырды. Жігерде тәрбиесі жоғары азамат екенін көрсетіп, Айгерімнің қылықтарына үндемей, жылы жауап қоя салды. Нағыз дос деген осындай бола ма екен? Мен Айгерімді кешіре алмаймын. Біріншіден менің бақытымды көре алмай жатқан сияқты. Басқа қандай себеп болушы еді? Жігердің үлкен адам бола алатындығы маңдайына жазылып тұр. Оны байқаған Айгерім қызғанып қалды. Мен оған сенімдімін. Айгерім келген соң отырып сөйлесемін. Егер де менің таңдауымды құптамайтын болса, жолымыз екіге айырылады. Әңгімені басқа жаққа қарай аударайықшы. Қазір келем, отыра беріңдер. Сізге шай құйып алып келейін. Айгерім, сені көрген сәттен бастап, сенен көз ала алмай отырмын. Ал сен болсаң, бір жылы сөз айтпайсың. Сен не деп тұрсың? Сен Балдырдың жігіт емессің бе? Жоқ, біз жай ғана араласамыз. Мен оған жігітім боламын деп ұсыныс тастаған жоқпын. Мынау маған не деп тұр? Өзінің сумаңдаған көздерін көрісімен бірден ұнатпаған. Жігіт емеспін деп қояды ғой. Онда құрбымның басын не үшін аялдырып жүр? Шынды ма? Қазір Балнұр келіп қалса не болады? Сені алғаш көргеннен ғашық болып қалдым саған. Саған бұны қазір айтпасам, кейін айта алмайтын сияқты болып көрінді. Ешқашан айтпайсың. Мен саған рұқсат бермеймін. Құрбымның жігіті деп дастарханға дәм татуға шақырдық. Ал сен болса істеп отырғаның мынау. Не болып кетті өзі? Ана жігер не айтып тұр? Маған көңіл ауып кеткеннен сау ма? Бұл дегенің Балнұрға деген опасыздық қой. Егер ертең Балнұр екеуі бірге болуға шешім қабылдайтын болса, бұл оңбаған кез келген уақытта жүрегін жаралауы мүмкін емес пе? Сондықтан да Балнұрдың өмірінен кет деп айттым. Құрбымның жігітін қызғанып тұрғаным жоқ. Бар болғаны өміріндегі үлкен қателіктен сақтап қалғым келіп тұр. Мұндай жігіттердің әлі жүзі кездеседі ғой. Не де болса, Балнұрға бар шындықты айтып беремін. Тыңда мені. Сен не Балнұрмен қаласың, немесе одан бас тартасың. Егер құрбымның жүрегін жаралайтын болсаң, менің жақсылық күтпе, түсіндің бе? Таныстарды ортаға салып, компанияңды түгел тексертіп шығамыз. Я, қалай отырсыңдар? Мен жұмыстан хабарласып қалды. Саудан алаңдағам ғой. Шай ішейік, шай ішіп отырыңдар. Ал, Айгерім, шай іш. Шай құйып берейін. Жоқ, мен мазам болмай тұр. Далаға шығып келейінші. Неге, кішкене отырсаңшы бізбен бірге? Жоқ, шынымды айтам, қысылып барамын. Жарайды. Айгерім, мінезі бар, мінезеген қыз екен. Бір сөзімен келіспейді ғой. Негізі маған Балнұр сияқты айтқанды орындап жүре беретін қыздар емес. Мына Айгерім сияқты мінезді қыздарын айт. Енді мына мен отырып шай ішу керекпін. Айрылысып кете де алмаймын. Одан айрылып қалатын болсам, Айгерімге де жол жоқ. Не де болса шыдай тұру керек. Шынымен кішкене мазасы болмай тұр ғой деймін. Өзіміз отырып шай іше берейік.
Ештеңе етпейді. Бастысы сен жанымдасың. Маған сол деп жетеді. Иә, шайшы. Мінезі бар қыз екен. Дәл маған жарылғандай. Балнұрда жақсы қыз тек. Мен оған тарттырған жоқ. Бірақ Балнұрдан да қазір айырылып қалуға болмайды. Себебі ол қызға қатысты құрып қойған жоспарым бар. Біріншісі оны іске асырып алу керекпін. Одан кейін бірте-бірте әйгерімге де кезек келер. Әйгерімді ұнататынымды жасырмаймын, бірақ жолыма тұратын болса, бар күшімді салып алып тастауға тырысамын. Тіпті Балнұрды қарсы қойып қоюға күшім жетеді. Құлай ғашық болғаны ол ақымақ қыздың көздерінен көрініп тұр ғой. Ондай мүмкіндікті жіберіп алуға болмайды. Балнұр мен Айгерім құрбылар, қарапайым банк қызметкерлері. Мектеп кезінен бері таныс екі құрбы үлкен қалаға бірге келіп, бір оқу орнына түседі. Тағдырдың жазуымен бір топта оқитын болып, жатақхананың бір бөлмесінде тұрады. Оқу бітірген соң банкке жұмысқа тұрады. Банктерінің аты әр түрлі болғанымен, екеуінің де істейтін жұмыстары бірдей. Қаланың шет жағынан, ақша жағынан қолайлы болу үшін бір бөлмелі пәтерді жалға алып тұрып жатыр. Демалыс күндердің бірінде Балнұр кездесуге баратынын айтып, ауылдан келе жатқан заттарды күтіп алуын өтінеді. Айгерім келісімін береді. Ал түнде Балнұр кездесуден келген кезде түрі бал бұл жанып, бақытты екенін айтып, армандаған жігітімен кездескенін айтады. Құрбысының қуанышына ортақтасқан Айгерім жігерді үйге қонаққа шақырайық деп ұсыныс айтады. Жігермен танысқан сәттен бастап Айгерім ұнатпай қалады. Арамдық бар екенін сезгені сол еді, Балнұрдың көзі тайысымен бірден құрбысына қырындай бастайды. Бұл жағдайды күтпеген Айгерім дастархан басында отырудан бас тартып сыртқа шығып кетеді. Құрбысының бұл қылығын түсінбеген Балнұр ренжіп қалады. Қыздардың өзіне сай келетін, оның ішінде болашақта барымен қамтамасыз ете алатын жігітті іздеу заңдылық. Бұл табиғаттан келе жатқан құбылыс. Себебі жаны нәзік қыз-келіншектер болашаққа үлкен сеніммен қарағысы келеді. Ал ер адамның үйдегі табысқа жауап беруі біздің дәуірге дейінгі уақытта пайда болған құбылыс. Сонымен қатар жігер деген кейіпкеріміздің басқа қызға көз салуының да психологиялық тұрғыда қарастыра аламыз. Сен не үшін келдің? Балнұр жоқ па? Жоқ, кете бер. Айгерім, сөйлесейікші. Мен сенімен сөйлескім келмейді. Кетші. Кеткім келмесейші. Не айтқың келіп тұр? Айгерім, мен сені шын жақсы көріп қалдым. Мен сенбеймін ондайларыңа. Ал сен сені көр. Бір көргеннен ғашық болып көрмеп пе едің? Бұл сөйлемей кетші, әйтпесе бәрін Балнұрға айтып беремін. Айта бер, мен ештеңем етпейді. Ал сен болсаң, құрбыңмен босқа қарым қатынасын құрту аласың. Оңбаған, бәрін ойластырып қойыпсың ғой. Әрине, ал сен қалай ойладың? Мен Балнұрға келді дейсің бе? Балнұр үйде емес екенін білемін бе? Айгерім, маған сен керексің. Ал сен маған керек емессің. Сен өмірімде пайда болмай тұрып, бәрі дұрыс еді. Ал егер сені өзіме қаратып алсам ше? Ондай күн туады деп армандамай ақ қой. Мысалы, қазір сені сүйіп алсам, маған кім кедергі болады? Мен осылай қарап тұрады дейсің ба? Сен кімсің өзі? Не істеп аласың? Керек болса күшпен ал. Жақындама маған. Қорықпа. Мен ондай адам емеспін, саған тиіспеймін. Кез келген ер адам ғалымдардың зерттеуі бойынша қолы жете бермейтін дүниеге ұмтылады. Бұл тарапта Балнұрдың ибалығы мен Айгерімнің тік мінезі мысалға алынады. Ер адам әрқашан өз мақсатына жетуге талпыныс қояды. Және күреске бейім келеді. Махаббат тақырыбына келгенде де сол қасиетті байқай аламыз. Көнгіш Балнұрға қарағанда күресіп, қол жеткізуге мүмкіндігі бар Айгерімге жігердің көңілінің ауып кетуін ер адамның инстинктімен байланыстыруға болады.
Тыңда. Сен Балнұрға адал болып, қарым-қатынасыңды жалғастырасың, немесе оған барлық шындықты айтып беремін. Не деп айтасың? Балнұр, сенің жігітің мен ғашық болып қалды, ал мен оны қаламадым. Солай ма? Сен оңбаған екенсің. Сонда Балнұр кімге сенеді деп ойлайсың? Мен кез келген сәтте сен менің басымды айналдырып алды деп айта саламын. Мені еш нәрсе ұстамайды. Не ойлағаның бар? Бізден саған не керек? Сен керексің, әгерім. Сен. Сені қолыма түсірмей, тынышталмай мен. Маған осында сөздер айтқан соң, қарайды деп ойлайсың ба? Бәрі болуы мүмкін. Сен мен сияқты батыл жігіттерді жақсы көретін шығарсың. Саған не үшін ғашық болғанымды айтайын ба? Үндемейсің ғой. Тыңдағың келіп тұр ғой. Өйткені сен ерекшесің. Сен ешкімге ұқсамайтын тұлғасың. Сенің мінезің бар. Балнұрға ұқсамайсың сен. Ал Балнұр болса, айтқанды істеп жүре беретін қыздардың бірі. Ондай қыздар жетеді менде. Қолымды бір былғап қалсам, жүгіріп келеді. Балнұр да солардың қатарында. Сені үйге шақырып, сенімен танысқаныма өкінемін. Сен араласатын адам емес екенсің. Сен маған уақыт бер. Сен маған әлі де үйреніп кетесің. Мен біраз Балнұрдың қасында жүре тұрамын. Сен маған үйренгенше. Ол ақымақ. Мұрнының астында не болып жатқанын түсінбейді. Бір гүлге риза болып жүрген қыз ғой. Саған қайталап айтамын. Сен Балнұрдан кетпейтін болсаң, мен саған шағымданамын. Мысалы, қаржы полициясына. Сол тарапта сұрақтарының болғанына қарағанда таза емес сияқтысың ғой. Көр де тұр. Айтқанымды істеймін. Әйгерім, еш нәрсе істей алмайсың. Егер істейтін болса, құрбыңнан айырылуға дайын бол. Қаржы полициясы деп қояды ғой. Мен оның ойынша ақымақпын ба? Егер ондай қадамға баратынын сезсем, Балнұрды өзіне жау етіп қоямын. Оған күшім жетеді. Көреміз әлі. Мен айтқанымнан қайтпаймын. Жігер? Балнұр? Сен мұнда не істеп жүрсің? Сен курста емес пе едің? Иә, бірақ бүгін бізді ерте босатты. Ал сен қайдан жүрсің? Сен бір тосын сый жасайын деген. Қандай? Балнұрға құрбысы туралы барлығын қазір айтқаным дұрыс болар. Әйтпесе, әйгерім ашу үстінде айтып қойса, барлығы жоспарымның күлталқаны шығады. Одан да өзім айтайын. Ол енді маңызды емес. Неге? Не болып қалды, айтсаңшы. Сен қалай айтарын білмей, ыңғайсызданып тұрмын. Енді қалай бар, солай айтшы, сосын көреміз ғой. Сенің құрбың бар ғой, кім еді есімі? Әйгерім бе? Иә, әйгерім. Иә? Сол бәрін құртты. Жігер, қойшы енді, оның ешқандай жамандығы жоқ қой маған. Ол мені ұнатып қалыпты, жаңа айтты. Өз-өзіме әлі келе алмай тұрмын. Балнұр, ол сенің құрбың емес пе? Құрбы деген жанашыр болу керек. Сені сүйетінді біле тұра. Маған қалай ондай сөздерді айтуға дәті бар екен? Мүмкін емес. Сенер сенбесім деп білмей тұрмын. Сен дұрыс түсінбей қалған жоқсың ба, әйгерімді? Оны басқаша қалай түсінемін? Менің мойныма асылып, ғашықпын деп айтты. Маған сенесің бе? Әлде сатқын құрбыңа сенесің бе? Егер құрбыңа сенетін болсаң, менің бұл жерде тұруым еш себебі жоқ. Жігер, енді біз әйгерім екеуміздің бір жігітке ғашық болып ұнатып қалатынымыз рас. Бірақ ол мұншалықты қатты кетпейтін еді. Енді қыздардың арасында шын достық жоқ деуші еді ғой. Сол рас ау. Мен онымен сөйлесуім керек онда. Қайтесің? Қазір ашулысың. Бекер артық бірдеңке айтып қоясың бір-бірлеріңе. Сен ештеңкені жасырып тұрған жоқсың ба осы? Қалай айтсам екен? Егер саған барлығын айтатын болсам, мен оған тиісті деп айтамын деді. Оңбаған, олай деуге қалай дәті бар деген оның? Ол ғана емес. Егер мен сенен бас тартпайтын болсам, ол
қаржы полициясына айтам деді ма? Сені маған қарсы қоям деді. Және қолынан келетін айтты. Айгерімнен мұндайды күтпедім. Ту сыртымнан пышақ сұқты. Менің жігітіме олай айтуға қалай дәті бар деген? Осыдан кейін менімен қалай бір үйде өмір сүрмекші? Менің көзіме қалай қараймын деп ойлайды. Жігерге сенемін. Оның маған өтірік айтатын еш себебі жоқ. Оның үстіне бұл жағдайды жасырып қалғысы келді. Ол өтірікшінің сазайын берем мен қазір. Жібер мені, Жігер. Балнұр, жан, сен мен байсалды мінезіңмен, ізеттілігімен, кешірімділігімен ұнадың ғой. Осы қасиеттеріңе ғашық болдым. Біреуге ашуланам деп осындай қасиеттеріңді жоққа шығармаш. Сонда қалай? Осының барлығына көз жұмып қарап отыра берем бе? Енді адамдар қателеседі. Мүмкін бір күні өзі бәрін түсініп бізден келіп кешірім сұрайтындар шығар. Өтінем, болашағымызға ұрыс керісті араластырмай қойшы. Болашағымызға? Иә. Сен алғаш көрген кезде қандай ойда болғанымды айтайын ба? Иә, қандай ойда болдым? Сен алғаш рет көрген кезде періштені көргендей болдым. Міне менің ақсүйерім. Болашақ балаларымның анасы. Ата-анама келін болатын қыз. Егер осы қызды жоғалтып алсам, бақытты бола алмайсың дедім. Жігер, сонда... Мен сені сүйем. Мен не айтарымды білмей тұрмын. Жан, сен айтпасаң да көздерінен оқып тұрмын ғой. Біз бір-біріміз үшін жаралған жандармыз. Осындай жағдайды айтам деп ойламадым, бірақ ары қарай шыдаймын. Балнұр, маған тұрмысқа шығасың ба? Иә, әрине. Мен сондай бақыттым. Енді ата-анамызбен танысып, құдалық жағын реттеу керек еді. Осылай тез бе? Иә. Енді нені күтеміз? Не болып қалды? Мен сені ренжітіп алдым ба? Жоқ, мен тек... Қазір жұмысым дұрыс жүрмей жатыр, сол есіме түсіп кеткен ғой. Не болып қалды? Мүмкін менің көмегім керек шығар саған. Жоқ, жаным. Еркек басыммен сен қалай көмек сұраймын? Мен саған қазір енді ренжіп қалам, Жігер. Енді жаңа ғана сен маған ұсыныс айттың. Енді бізде сенің, менің деген сөздер болмау керек. Тек қана біз деген сөз жүрсінші, болды. Неткен керемет жан едім. Сені кездестіргеніме тағдырға мыңда бір алғыс айтамын. Енді айтсаңшы, ол қандай мәселе жұмысындағы? Дағдарыс қой. Кіші бизнесті жұтып жатыр. Алдында бір тапсырыстан айырып қалып едім. Қазір салықтан бөлек қызметкерлерге жалақы төлейтін ақша жоқ. Одан бөлек алдындағы тапсырыстан 2 миллион теңге түсу керек еді. Соған әбден сеніп қалдым. Енді не істейсің? Білмеймін. Кредит алған десем, басында 2 кредит бар. Банк бермей қойды. Барар жер басар тауым қалмады. Егер бұл мәселені 2 күнде шешпесем, бизнесімді жабуға тура келеді. Бұдан ары шығынға жұмыс істей алмаймын. Онда мен саған көмектесе аламын. Қалай? Біздің банкте өз қызметкерлеріне төмен пайыздық мөлшерлемемен кредит беріп жатыр. Сол несиені саған алып беріп, сен ай сайын төлеп тұрасың. Сосын бұл тығырықтан шығып кетесің. Қалай? Жоқ, жан, мен сені ақша алмаймын. Енді Жігер бала болмаш. Жігіт басым мен сенен қалай ақша аламын? Оның үстіне сен менің болашақ жарымсың. Қаласаң былай істейік. Мен саған несие алып беремін, ал сен соны ай сайын төлеп тұрасың. Сосын оны төлеп болған соң, сен маған қымбат сыйлық жасайсың. Сонда? Сонда сен менің алдында қарызың болмайды. Сен болмағанда не істейтін едің? Рахмет саған. Онда келістік. Банкке барамыз ба? Тап қазір ме? Иә, енді. Бермейтін болса, басқа жағында қарастырайын. Уақыт жоғалтпайын дегенім ғой. Жарайды онда, кеттік. Кеттік. Балнұр мен Айгерім құрбылар, қарапайым банк қызметкерлері. Мектеп кезінен бері таныс екі құрбы үлкен қалаға бірге келіп, бір оқу орнына түседі.
Тағдырдың жазуымен бір топта оқитын болып, жатақхананың бір бөлмесінде тұрады. Оқу бітірген соң банкке жұмысқа тұрады. Банктерінің аты әр түрлі болғанымен, екеуінің де істейтін жұмыстары бірдей. Қаланың шет жағынан, ақша жағынан қолайлы болу үшін бір бөлмелі пәтерді жалға алып тұрып жатыр. Демалыс күндердің бірінде Балнұр кездесуге баратынын айтып, ауылдан келе жатқан заттарды күтіп алуын өтінеді. Әйгерім келісімін береді. Ал түнде Балнұр кездесуден келген кезде түрі бал-бұл жанып, бақытты екенін айтып, армандаған жігітімен кездескенін айтады. Құрбысының қуанышына ортақтасқан Әйгерім жігерді үйге қонаққа шақырайық деп ұсыныс айтады. Жігермен танысқан сәттен бастап Әйгерім ұнатпай қалады. Арамдық бар екенін сезгені сол еді, Балнұрдың көзі тайысымен бірден құрбысына қырындай бастайды. Бұл жағдайды күтпеген Әйгерім дастархан басында отырудан бас тартып сыртқа шығып кетеді. Құрбысының бұл қылығын түсінбеген Балнұр ренжіп қалады. Уақыт өте келе жігер ашық түрде Әйгерімге ғашық екен айтады. Әйгерім жігердің бұл қылығын құптамай, Балнұрдың алдында бетпердесін ашып жібермекші болғанмен үлгермей қалады. Жігер ақиқатты бұрмалап, Балнұрға Әйгерімнің ерсі қылықтарын айтып қарсы қояды. Балнұр, сөйлесекші. Не туралы? Айта бер. Жігер туралы. Не болып қалды? Жігер сен ойлағандай жақсы жігіт емес. Алдында келген кезде маған өзінің көңілін білдірді. Ал бүгін болса айтпаған сөзі қалмады. Ол сені пайдаланып жүр. Неге күліп тұрсың? Жігер маған барлығын айтып берді. Сен оған сендің бе? Сен соны менен сұрап тұрсың ба, Егерім? Менің мойыма қонып тұрған жоқ. Сен менің өміріме балта шаппақ болдың. Сен білесің ғой мен жігерді қаншалықты сүйетінімді. Ал сен менен оны тартып алғың келді. Жоқ, олай емес. Сонда қалай? Айтшы, Балнұрды тастап кетпесең, қаржы полициясына хабар берем деп. Айтқаның да өтірік пе? Жоқ, ол рас, бірақ дәл олай болған жоқ. Айгерім, сөздеріңді құрастырып алшы, кейін сөйлесеміз. Мына жігер алаяқтың нақ өзі екен. Не айтып тастаған өзі? Балнұрды маған қарсы қойыпты. Енді оған сөздерінің растығын қалай дәлелдесем екен? Жоқ, Балнұр, сен мені тыңдашы соңына дейін. Жігер алаяқ, ол екі жақты ойын жүргізіп жүр. Бірінші күні келіп ұнататынын айтты, ал бүгін болса сүйемін деді. Онымен бірге болуымды өтінді. Жарайды, ол сені егер сүйетін рас болса, мен не үшін жүр? Білмеймін. Өтіргіне көміліп қалыпты. Не айтып, не қойғаны өзі түсініп отырған жоқ. Менің тек бір сұрағым ғана бар. Менің өмірімді құртуға талпынатындай, мен Әйгерімге сонша не істеп қойдым? Екеуміз дос едік қой. Әттең жігерге сөз бердім. Ол болмағанда шашын жұлып, қолына беретін едім. Әйгерім, болды қойшы. Сен маған сенбейсің бе? Жоқ. Мен шынымды айтып тұрмын. Әйгерім, біз жақында жігер екеуміз үйленеміз. Ол маған ұсыныс жасады. Болды. Сенің өтірігіңді ары қарай естігім де келіп тұрған жоқ. Балнұр, тыңдашы мені. Бұл сонда қалай болғаны? Шынымен ұсыныс па? Мүмкін менің сөздеріме ойланып, Балнұрды жоғалтып алудан қорқты ма екен? Барлығы жақсы болса болар еді. Бұл іс маған ұнап тұрған жоқ. Балнұр, неге жауап бермей отырсың? Сұлулық салондарынан шығар. Соңғы кездері жеңілдіктер бар деп көп хабарласып кетті. Алло. Сәлеметсіз бе? Есімім Аян болып, банкте хабарласып тұрмын. Сіз Сабыржан Әйгерімсіз бе? Иә. Yeah. Жалғасова Балнұр сіздің құрбыңыз ба? Иә. Yeah. Не болып қалды? Біз Балнұрды бірнеше күннен бері ала алмай жатырмыз. Қоңырауларымызға жауап бермейді. Банктің алдында үлкен көлемде қарызы бар. Бүгін кешкі сағат 6-ға дейін уақыт береміз. Төлемді жасасын деп ескерте саламыз. Олай болмаған жағдайда банк қатаң шараларды қолдануға мәжбүр болады. Жақсы. Уақыт бөлгеніңізге рахмет, сау болыңыз.
Балнар, сенде несие бар ма? Жоға, қайдағы несие? Маған жаңа ғана банктен хабарласты. Сенде үлкен көлемде несие бар екен. Жоға, қателескен шығар, мен білмеймін. Балнар, маған жасырмай барлығын айтып берші. Бұл өнетін дүние емес. Сенің не шаруаң бар осы, Айгерім? Қалай не шаруаң бар? Мен сенің құрбың емеспін бе? Айгерім, мен бір үлкен қателік жасаған сияқтымын. Не болып қалды? Басынан бастап айтшы. Несиені не үшін алып жүрсің? Мен оны Жігерге алып бердім. Басыңыз тие ма сенің? Оған не үшін алып беріп жүрсің? Ол маған үйленеміз деді. Қиындықтарын айтты. Сосын мен оған көмектесуге тырыстым. Бар болғаны сол. Енді ол қайда? Білмеймін. Бір апта болып телефон тұтқасын көтермейді. Маған бұдан кейін хабарласпа, мен бәрібір таппайсың деп хабарлама жазып жіберіпті. Оңбаған екен. Қалай дәті барды? Айгерім, кешірші мені. Мен саған емес, оған сендім. Көз сызға шық болыппын. Тіпті соқыр болдым. Бұл істі бұлай қалдыруға болмайды. Жүр кеттік. Екеміз барып арыз жазып келейік. Не сонда? Ол жаққа барып не айтам? Кеу жігітім ақшамды алып тастап кетті деп айтайын ба? Ақмағым-ау. Бұндай алаяқтар көп қой қазір. Арыз жазсақ болды, ұстап алады. Жүр кеттік. Жүр. Бұл оқиғада құрбылар бір жігіт үшін достықтарын құрбан ете жаздады. Бірақ дер кезінде бір-бірін түсініп, қиындықтарды бірге еңсере білді. Уф, мойнымнан бір үлкен жүк түскендей болды ғой. Қарсыз өмір сүргенге не жетсін. Бір апта бойы банктің қоңырауларына жауап берем деп есім шығып кетті ғой. Я, Айгерім, сен жаңа Жігерді көрдің бе? Я, түрме камерасында отыр. Сен секілді үш қызды алдап кетіпті. Бәрінің сценарийі бірдей. Оңбаған екен ғой. Я, сен неге бармадың? Ой, шынымды айтсам, батылым жетпеді. Енді қанша дегенмен де мен оған шынайы ғашық болдым ғой. Айгерім, мен кешірші. Не үшін жаным? Саған сенбей, аузыма келген сөздерді айтып тастадым. Алдыңда кінәлімін. Құрбым, қоя қойшы. Мен сені алданып жүргеніңді білдім ғой. Соны біле тұра, сонда да сен тоқтата алмадым. Сен мені сол үшін кешірші. Мені тоқтату мүмкін емес еді ғой. Мен Жігерден басқа ешкімді көрген де, естіген де жоқпын ғой. Енді байқап ғашық болшы. Адамға толық сенімді болмағанша, ондай ақша беруші болма. Иә, маған да бұл үлкен сабақ болды. Бұдан кейін олай істемеймін.